Алматы облысы Іле ауданы Ақши ауылында бота қорының келісілген ақшалай жәрдемақылар бағдарламасы еріктілерінің бастамасымен ашылған достар шағын орталығы жұмыс істейді. Ауылдың мектеп жасына дейінгі 122 баласын қанатын астына алған орталық жақында қорытынды концерт өткізді. Концертті тамашалауға ата-аналар, әкімдік өкілдері, ауылдың үлкен кішісі түгел келді. Менің қызым Жансая бота қорына қатысып жүр, сабақтарына күнделікті қалмай қатысады. Апай Алтынай көптеген өзінің білгендерін бәрін үлгі үйретіп жатыр. Қаншама көптеген тақпақтар өлеңдер үйренді осы уақытқа дейін. Ұлы Рамазан орталыққа 6 жасқа толғанға дейін келген Алтынай Құлманова 2012 жылдың ақпан айынан бастап қор қызметкерлерінің ұсынысымен ботаның еріктілер қатарына қосылды. Бүгінде орталықта тәрбиеші қызметін атқарады. Ең басында мен шынымды айтсам, жәрдемақыға келіскем, одан кейін қазір мен әр балаға сабақ берген сайын балаларымды жақсы көремін, ол жұмысымды жақсы көремін. Одан сайын бұл жұмыс көркейе берсе екен деймін мен. Сол мақсатпен мен қазір волонтер болдым. Жалпы ауылда бағдарламаның барлық 4 бағыты бойынша 175 адам жәрдемақы алады. Оларға 6 ерікті қызмет етеді. Айнель Қайназарова, Ануар Иманбаев, Бота қоғамдық қоры.